Читер күні алынынжы Ағбан городың пазы Николай Булакин істен-істі паза халықтар шұқтазында көп шедігілерге шетчеткан ең артық шетеріне алынжасы ектедір. Анзы 30 жасқа шеткілік ол қыстарға городағы ең пөзік танық болшы. Пүл ол шебірге күнжі қате апарылды. Шылсай город базының сыйына аймақ тоғызда істен шеткен ең артық специалистер тұрысшалар. Ол санда үгіретшілер, культура тоғынжылары, хабаржылар, пазада пасқазы. Болғанына танықтер алынды, хада келген кізізі, алай бұстық жазы, шоныға аны шедігілерініңер шоқты пер тұрған. Пүл ең артықтар саны да болып барған Ағбандағы Табарақ болызы пежен станцияның фельдшері Максим Добросоцкий. Ол имнек теренді пөзік шедігілерге шетчеткан үшін сыйықтатқан. Мұның пасқа Чуртхоне, паза транспорт пөйлінде істен жатқан үкі кізі танықтатқан. Пірсі шарытқы шөтчіктерінің электромонтёры Андрей Андреев, паза троллейбус устанызындағы водитель Екатерина Рахлова. Мұндағы оқ пөзік сыйыға тұрысқан Ағбан радио-телевидение искіріглерінің хабар жазы Елена Брюзгина. Мұнда прай 10 кізі танықталған. Ағбан городың пазының сыйына тұрысқан шетеріне городтағы істеніс өмелері пустары сығаршалар. Бұлғаны бірігіз бір кізіні тапшы. Олар мұндағы пөзік сыйыға тұрызар олғыстарыны бір жыл арызына талапшалар.